Хабарымызды спорт жаңалықтармен жалғастырамыз. Өскеменде семсерлесу спортмен айналысып жүрген жастар жетерлі. Ерекше спортта сергеткен жандардың жеткен жетістіктерде аз емес. Әлемдік додаларды бағындыру тек уақыттың еншісінде, дейді олар. Қазақ батырларының басты ұрыс құралы саналатын семсерлесу өнері бүгінде спорт саналады. Ереже енгізілді, құрылым жасалды, арнайы әдіс тәсілдері бекітілді. Қазақстанда семсерлесу өнері 1939 жылдан даму кезеңіне аяқ басты. Дәл осы жылы республикалық алғашқы біріншілік ұйымдастырылды. Уақыт өте келе ел мықтылары Азия әлемдік сындарда бой көрсетті. Семсерлесу спортында ереже қатал, одан бөлек жылдамдық пен ептілік қажет, жетістікке жетемін деген жанға. Қазіргі таңда аймақта семсерлесу өнерін дамыту қайта қолға алынған. Үйірмелер ашылды, білікті мамандар дайындалды, жастар тартылды. Я, жастар спорттың осы түріне қызығады. Аружан Нұрмұханова өскеменнен шыққан спортшылардың деңгейі өте жоғары. Ерлік спортын сергеткен ол шығыста шын мықтылар көп, дейді. Қазақстанда бұл спорт кенжелеп тұрғанымен аймақта ауыз толтырып айтарлық деңгейде дамыған. Бұған өзімен бірге жаттығатын қатарластарының жеткен жетістігі дәлел, дейді. Осы спортты сергеткен жастар семсерлесуді шеттен келген өнер деп ойлау қате, дейді. Бұл спорт керісінше бізден тараған деген пікірде. Бұған ата-бабамыздың ұлан ғасыр жерді дәл осы семсер қылыштың арқасында жаудан алып қалғаны дәлел. Арманым, үлкен жетістерге жету, Азия және басқа елдерге шығып, чемпионатын Қазақстанның атын шығарды. Шығыстағы семсерлесу мектебінің республика деңгейінде үздік атануы білікті бапкерлердің арқасы. Жаттықтырушылар шәкірттерінің физикалық бабынан бөлек психологиялық дайындығына да баса мән береді. Өз спортшыларын тату бір отбасыдай қылып тәрбиелегенді жөн санайды. Жіберген қателіктерін байыппен түзетіп, ақыл кеңестерін аямайды. Қол астында жаттығатын оқушылары ұрыс алаңына шыққанда спортшы күйін өздері кешкендей сезінеді екен. Фатима Тілеханқызы, Доша Мұхамедғали, Диас Талғатұлы, Алтай, ақпарат.